Assalamu alaikum, kadirmeni jamaat. Kerime tağırıplarımızın birine totalıqımız kep jatır. Bunlar Ramazan ayına qatıstı. Osa Ramazan ayındağı jasılatın iyi amaldardın biri bolıp sanılğan, o taravih namazı. Taravih namazının negizgi mağınasının özü aytıp tır, bu rahattanu dep tır. Demalu. Ol namazı oqıqan kezde rahattanıp, sütüp jasılatın özünün ол құлшылық жасаған кезде сондай бір жақсы сезімде болатын бір құлшылықтардың қатарында болып тұр. Себебі атының өзі сол нәрсені айтып тұр. Өзіңді өзің қинап деген сөз жоқ ол жерде. Рахаттану деп тұр. Сол үшін бұл таравих намазына келетін болсақ, пайғамбарымыз алейхиссалам бір күні не істеді? Мешітке шығып, таравих намазын оқыды. Оның арқасында бірнеше сахаба үйді. Келесі күні және мешітке шығып Taravih namazını okudu. Yine de 10 şaktadan köp adam üyü bastadı. Üçüncü günü çıkmay koydu. Sütüp sahabalar ar kütü, bir kütü. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çıkmadı taravih namazına. Jeke jeke okudu özleri. Allah'ın elçisi nege çıkmay jatsız dep sorağan edi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dep aytı. Men senderge vajib bolup qalğımdan qorqtım dedi. Yani bir amalda қайта қайта істесе тоқтатпастан пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Оны басқа мұсылмандарға істеу міндет болып қалады. Істемесе күнәһар болып қалады. Осы сіз бен бізді күнәһар болып қалмасын, осы амал сүннет амал болып қалсын деп пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям не істеді? Арасын үзді. Бұл бірінші мәселе. Екінші мәселе. Мына біздің қарияларымызды тарих намазында Құран түсірілген кезде, бұл 30 пара Құран күніне бір парадан түсіріледі. Яғни 10 парақ деген сөз. Осы 10 парақты күнде түсіретін болса, ол қиын болмайды. Ал кейбір кісілер асығыстық қылып, жаңағыдай, таравих намазын ертерек бітіріп, бір мешітте бітіріп 15 күнде және екінші 15 күнде екінші мешітте үлгеремін деп жатса, бұл халықты кішкене қинап қояды. Ол 10 парақ емес, 20 парақ, яғни 2 пара деген сөз. 20 парақтан оқуға тура келеді. Бір әр рәкатта бір парақтан тұру керек болып қалады деген сөз. Сол үшін ол нәрсе таравих деген атауына сай болу үшін ол адамдар рахаттанып, қиналмай рахаттанып намаз оқу үшін осы абзалы күніне бір парадан 30 пара Құран 30 күнге орасаға. Ол керемет жайт. Және біздің қозғағалы жатқан жайтымыз осының ішіндегі таравих намазындағы пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям қанша күн оқыды? Біз қанша күн оқып жатырмыз деген тақырыпты көп адам қозғайды. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям таравих намазын 8 рәкат оқыған. Осы 8 рәкаттың ішінде біздің 20 рәкат оқып жатқанымызды Құранды оқып тастады. Ал енді 20 рәкат қайдан шықты? Пайғамбарымыз 8 рәкат оқыған болса, Абу Бакр 8 рәкат оқыған болса, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямнан кейін 20 рәкат қайдан шықты десе, ол Омар халифаның кезінен шықты. Халифа Омар не істеді? Бір күні мешітке кірді. Қараса адамдар әрқайсы жеке-жеке таравих намазын оқып жатты сахабалар. Сөйтіп барлығын жинады. Сөйтіп дауысы керемет болған Убай ибн Каат деген сахабаны имамдыққа шығарып, барлығымыз осы сахабаға үйік. Бұл қари сахаба еді. Дауысы керемет сахаба еді. Және таравих намазын 20 рәкат қылып оқиық деді. Момындардың әміршісі айтты. Сол кезде бүкіл момындар және сахабалардың барлығы бір ауыздан келісті. 20 рәкат оқуға. Содан бастап, ол таравих намаз 20 рәкат болды. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисі бар. Менің сүннетімді, менен кейінгі халифалардың сүннеттерін азу тістеріңмен тістеніп ұстаныңдар деген. Яғни қатты ұстаныңдар деген сөз. Демек, халифалар бір амалы енгізіп жатса, ол да менің сүннетімнен деген сөзі. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның ол мойындап кеткендігі, яғни сүннетке жатқызып кеткендігі. Сол үшін бұл сол кезден бастап таравих намазы 20 рәкат сүннет болып қалды. Бүкіл момындардың, мұсылмандардың бір ауыздан келісуіменен. Енді кімде кім 8 рәкаттан кейін шығып кетемін мен, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям 8 рәкаттан асқан емес десе, ол 8 рәкаттың ғана сауабын алды, сүннеттің сауабын алған жоқ. Сүннет ол өзгерді 20 рәкатқа, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның сахих хадисі кеп тұр себебі.
Omar aytu menen, bokülü hoştau menen, ol taravih namazı 20 rakatta özgirgen. Sünnetke tolğımın kol jetkizemin dese, taravih namazın savabın tolğımın alamın dese, ol 20 rakatta oku gerek boldı. Mine sol üçün osı tartıstın şeşimin ol Omar halife nestede ol şeşip koygan. Hazır günde endi kelip alıp Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 8 rekat okuğan deyitindir bar. Olarga cevap, ol halife Omar'dın cevabı. Yani olarga ülken cevap ne boptur? O sahih hadis boptur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin menin sünnetimdi. Menin kiyinge halifalardın, yani 4 halife var o jerde. 4 halifanın yani aytılıp jatkan hadistegi sünnetlerin azı tisteriminen tisterini ustanınlar dedi. Yani sol üçün 20 rakat oku bizlerge tolık sünnetke kol jetkizi osı bop kaldı. Және де бір абзалдық бар бұл жерде. Осы таравих намазында егер хатым Құран сүріліп жатса, Құран толығымен, яғни 30 күнде оқылып жатса, міне себеп Құран айы болғаннан кейін осы таравих намазында хатым түсірілгенде екінші бір сүннет болып тұр. Ана Аллах Тағала баршамызға осы ораза ұстап жүріп, арасында таравих намазына қатысып, толығымен қол жеткізуімізді бәріміз нәсіп етсін сауаптарына. Yani de biz niyet ettik Allah kıladan, ya Rabbim, mine olsa taravih namazına kıynalmastan turul nasip etçi de. Bizler de her bir 4 rakat sayın istiyemiz, tasbih aytamız, adamlar oturup, kişkene taravih namazının arasını üzüp, demaldıramız, kibir arasında suraklar da ümrestirip jeretamız. Ne üçün olsun nersenin barlığı? Olsa taravih namazının atına zat sayıp olu üçün, adamlar şarşamastan, kulşılıkta rahatlanıp, jasavu üçün, Оларға ойын бөліп демалдырамыз арасында. Яғни сұрақ жауап ұйымдастырып жіберуіміз осы 20 рақат таравих намазын бірақ оқып шығамыз. Мына Аллах Тағала келе жатқан Рамазан айына оразасын ұстап таравих намазына қатысуымызды Аллах Тағала баршамызға нәсіп етсін. Аллах Тағала мол-мол сауаптар жазсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.